Бразилияда денге безгегінен 200-ден астам адам қаза тапты. Тағы 700 мыңы індетті жұқтырған. Бұл ауруға қарсы әлі ем табылған жоқ. Дәрігерлердің қауқары тек безгектің белгілерін қайтаруға ғана жетіп отыр. Әсіресе Сан-Паулу штатында жағдай ушығып тұр. Мамандар медицина мекемелерінде науқастарды қабылдап үлгермеуде. Жыл басынан бері безгекті жұқтырғандар саны күрт өсе бастады. Арада жарты жыл өтпей безгектің таралуы індет деңгейіне жетті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мұны мойындауы тиіс. Денге негізінен масалар арқылы таралуда. Бразилия үкіметі тіпті осы зиянкес жәндіктермен күресу үшін арнайы мемлекеттік бағдарлама әзірлеп жатыр. Кері жағдайда індеттің өршитін түрі бар.